сырт көзге елеусіз жұмысын атқарып тұра беретін аудандағы темір бетон зауытында бүгін де үздіксіз қозғалыс. Темір терсекпен қатты бетондарды арлы-берлі көтеретін крандар. Сол крандарды басқаратын тек ер адамдар секілді көрінеді. Бірақ олай емес болып шықты. Осы бір зілдей ауыр заттарды қиындықсыз орнынан қозғалтатын әйел адам. Кереева Света апа осы салаға келгенде 20 жаста болған. Өмірінің көп бөлшегі осы крандардың ішінде өткен. Осы мектеп бітіргеннен кейін Могилев қаласында колледжді оқып, осы ЖБ мекемесіне жұмысқа орналастым. Содан бері жұмыс істеп келе жатырмын. Күннің ыстық суығына қарамай қызығушылық болмап еді. Осында заводқа сынып мекемесіне разный рабочий болып тұрып жұмыс істеп. 6 балам бар. Осы жерден жұмыс істеп, балдарымды асырап оқуға түсірдім. Енді келешектегі сіңілдеріме, қыздарыма айтатын адал жұмыс істеп, жұмыстың қиындығы жоқ. Әйел заты қай кезде де батыл, тәуекелшіл екені осыдан белгілі. Ер азаматтың жұмысын бір кісіде атқарып жүріп, балаларына ана, жұбайына жар бола білген осындай аналарымыздың бірі Абдраманова Ақмарал апайымыз. Ол темір кеседі, ірі станоктардың жұмысын қыздырады. Осы заводта істеп жатқанына 90 жылдан бастап 32 жыл болды. Осы заводтың арқасында отбасымызды асырап, бала өсіріп, бала оқытып, жақсы жағдайдамыз. Табысымыз жақсы. Плитаның бетіндегі арасындағы перегородканы бетіндегі сеткісін дайындап береміз. Контачный сварка. Осы 30 жылдан бері осы контачный сваркада жұмыс істеймін. Арасында қол жұмыс арматурларды байлаймыз, каркас тоқимыз. Осы Қазалы темір бетон заводында 1990 жылдан бастап еңбек етіп келем. Әріптестеріміз жаңа Кереева Света, Абдраманова Ақмарал өкістермен сол 30 жылдан бері бірге жұмыс істесіп келатырмыз. Қыздар Кереева Света кранда, Абдраманова Ақмарал арматурщица. Кран болғанда енді іштегі 5 тонналық кран бар, сыртта 10 тонналық мостовой кран бар, 25 тонналық газовой кран бар. Соның қай-қайсында жұмыс болады. Сонысына кезек-кезек шығып крандарды жүргізіп кете береді. Жұмыста екеуі тәжірибесі мол, абыройлы, жұмыстарында сыйлы, тапсырған жұмыстардың бәрін ықыласпен абыроймен атқарып жүрген қыздардың бірі, облыстық грантқа ие. Нағыз еңбек қиын оңай. Әйел еркек деп жұмысқа бөлінбейді. Тек жұмсаған терің адал. Жұмысың пайдалы болса, одан асқан қайырлы, одан асқан мәртебелі қызмет жоқ секілді. Ер азаматтармен қатарласып, қатаң тәртіпте шыңдалған осындай аналарымыз көп болсын.